Алдағы 5 жылда Шымкентке 6 триллион теңге инвестиция тарту көзделіп отыр. Мұндай қомақты қаржы өнеркәсіп, тұрғын үй, денсаулық сақтау және ауыл шаруашылық салаларындағы жобаларға жұмсалады. Астанада есеп берген Шымкент әкімі Ғабит Сыздықбеков осындай тың жоспарларымен бөлісті. Шымкенттің әкімі ретінде алғаш рет Астанада есеп берген Ғабит Сыздықбеков қаланың әлеуметтік-экономикалық дамуы турасына тоқталды. Жылды қорытқан мегаполис басшысы барлық салада өсім барын байқатты. Инвестиция тарту экономика драйвер деген ол негізгі көрсеткіштерге тоқталды. Қазіргі таңда шаһарда 5 өндірістік аймақ бар. Онда жалпы сомасы 216 миллиард теңгені құрайтын 273 инвестициялық жоба іске асырылып, 8000-нан аса жаңа жұмыс орындары ашылды. Бүгінде индустриялық аймақтар өзінің экономикалық тиімділігін көрсетіп отыр. Қазынаға түскен салықтық түсімдер 59 миллиард теңгені құрады. Халық саны қарқынды өсіп жатқан шаһарда баспана мәселесі басты орында. Кезекте тұрған 236 мыңға жуық адамды пәтермен қамту үшін жыл соңына дейін 1 миллион 75 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі деді әкім. Ал алдағы жылы 6 жеке медицина орталығы, 200 орындық жаңа перзентхана, 800 орындық университеттік клиника салу жоспарланыпты. Бұдан бөлек білім беру саласы басым бағыттарымыздың бірі болып табылады. Соңғы 4 жылда 66 мың орындық 101 мектеп пайдалануға берілді, оның 80% жеке инвесторлар есебінен салынды. Нәтижесінде 3 ауысымды мектептер мәселесін қазіргі таңда толығымен шешіп отырмыз. Қалада 134 мыңнан астам бастауыш сынып оқушылары тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында жалпы 28 мың оқушыға арналған 18 мектеп салу жоспарланған. Шымкенттің 2035 жылға арналған бас жоспарына сәйкес қала халқы 2 миллионға жетеді деген болжам бар. Сондықтан аумағы мен әлеуеті артатын шаһарда жаңа стадион, әлеуметтік және мәдени нысандар, тұрғын үй кешендері әлі көптеп салынады деп түйді әкім. Мақсат Жақсыбайұлы, Дидар Елеуов, Информбюро.